Маңғыстау облысы Жаңғылды және Түшібек ауылдарында Аманат партиясының республикалық қоғамдық қабылдау өтті. Онда тұрғындар қоғамдық көліктің жұмысы, жолдарының сапасы және жергілікті дәрігерлік амбулаториядағы дәрігерлердің жетіспейтінін айтады. Сондай-ақ тұрғын үйлердің әбден тозығы жеткен көпбалалы ана Зоя Дәуірбаеваның үйі өткен ғасырдың 50-ші жылдары салынған, қазір құлайын деп тұр. Айтуынша, ол жерде тұру қауіпті. Жаңбыр жауғанда мысалы мен баяғы құдық пеш қосып отырмын қазіргі таңда. Газды сол құдыққа жалғап қойғанда сондай отопление құруға келмейді деген сияқты. Қазір мысалы көршілеріміздің бәрі көшіп кетті, төрт үй тұратын. Бұл сұрақтармен біз тиісті мемлекеттік органдармен және тиісті мекемелермен жұмыс белсенді түрде атқаратын боламыз. Әр сұраққа тиісті жауап береді және Аманат партиясы өз жеке бақылауында ұстайды әр сұрақты.